Ауылдарда спорт нысандары саусақпен санарлық. Еліміз бойынша 11 мыңнан аса спорт ғимаратының 9 мыңы мектеп қабырғасында жұмыс істейді. Өз алдына жеке секциялардың жоқтығы жастардың шынығуына қол байлау. Бұл мәселені мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде шешу көзделіп отыр. Осы мақсатта өңірлердегі спорт және дене шынықтыру басқармасы өкілдеріне әріптестік әдіспен елді мекендерде орталықтар ашу жайы түсіндірілді. Бірақ мұның оңай болмайтын анық. Өйткені инвесторларды нысанды салуға жұмсалған қаржының қайтарымы ойландырады. В регионах, вот у нас малых городах, сельских населенных пунктах, вот применение ГЧП все-таки сложновато. Мемлекеттік жекеменшік әріптестікті ауылдық жерлерде қолдану қиын. Оған өзінше бір ықпал ету керек сияқты. Яғни сол инвесторды елді мекенде спортты дамытуға қызықтыру. Соның жолы бар ма? Қысқа мерзімді келісім шартқа отыруға болады. Мысалы, 5 жылға. Жеке серіктес ғимаратты салып, оны мемлекетке береді. Сөйтіп 5 жыл бойында қандайда бір сыйақы алып отырады. Ал соңында нысан толықтай мемлекет меншігіне өткізіледі. Бұдан басқа да нұсқалары бар. Бәрі екі тараптың келісіміне байланысты.